Құрметті оқушылар, алынды келесі кезекте 2-де 18-ші сабақтың Б тобына қатысты бірнеше есептерді мысал ретінде қарастырамыз. Мысал үшін 601-ші жаттығудан бастайық. Бұл жерде есептің берілгені мынандай. Аралас периодты ондық бөлшекті жай бөлшекке айналдыруымыз қажет. Яғни мына жерде аралас периодты ондық бөлшек берілген, мұны жай бөлшекке айналдыруымыз қажет. А тобында да қарастырып кеттік осыған ұқсас мысалдарды тек қана ол жерде бүтін бөлігі нөлге тең болған. Ал енді кішкене басқашалау мысал, яғни бүтін бөлігі нөлден басқа сан. Бұл кезде біз түрлендіріп жазып алуға болады бұл есепті. Бүтін және бөлшек бөлігін бөлек-бөлек жазып алуға болады. 5 қосылған 0 бүтін 100-ден 14 периодында 33 деп жазуға болады. Тең. Мына жерде 5 қосылған деген 12 өзін жаза береміз. Мына жердегі аралас периодты ондық бөлшекті жай бөлшекке түрлендіруді мен сіздерге А тобында түсіндірдім. Тағы да бір қайталап кетейік. Біз бұл бөлшекті жай бөлшекке түрлендіру үшін ең алдымен өтірден кейінгі сандардың барлығын жазып алатынбыз. Яғни бізде 1433 деген сан шығады рет ретімен жазсақ. Және бұл саннан өтір мен жақшаның арасындағы санды азайтып тастайтын едік. Демек 14-ті азайтамыз. Бөлімде периодта қанша цифр бар, сонша 9 жазамыз. Өтір мен периодтың арасында қанша цифр бар, сонша 0 жазамыз. Демек, 5 қосылған 1433-тен 14 азайтатын болсақ, 1419 болады. Бөлімде 9900. Демек, біз бұны 5 бүтін 9900-ден 1419 деп жаза аламыз. Осылайша біз ондық периодты бөлшекпен жазылған өрнекті аралас бөлшекке айналдырып алдық. Ал енді бұны жай бөлшекке айналдыруды өздеріңіз жақсы білесіздер. Яғни 9900-ді 5-ге көбейтіп, 149-ға қоссаңыздар жеткілікті. Бұл жерде тағы да айта кететін жағдай, периодты бөлшектің аралас түрін жай бөлшекке айналдыруға арналған өрнек таза периодты бөлшек болса да орындалады. Мысал үшін қараңыздар. Таза периодты бөлшек ретінде мысалы 0 бүтін периодты 35-ті алайық. Бұны тек қана мысал ретінде қарастырып жатырмын. Бізде мұндағы анықтама бойынша біз бөлшектің алымына өтірден кейінгі сандарды жазып алатын едік. Өтірден кейін бізде 35 деген сан тұр. Сосын бұл саннан өтір мен жақшының арасындағы санды азайтып тастаймыз. Өтір мен жақшының арасында ешқандай сан жоқ, сол себепті азайтатын сан жоқ бізде. Егер таза периодты ондық бөлшек болатын болса. Ал бөліміне периодта қанша сан тұрса, сонша 9 жазатын едік. 2 цифр тұр, демек 2 9 жазамыз. Өтір мен жақшының арасында қанша цифр тұр, сонша 0 жазатынбыз. Бұл жерде ешқандай да сан жоқ, сол себепті 0 жазылмайды. Демек 99-ды 35 деп бірден жазуға болады. Яғни аралас периодты ондық бөлшектері орындалған қағида жай бөлшектер үшін де орындалады. Осы нәрсені түсініп алсаңыздар, есеп өте жылдам шығады. Келесі мысал 602-ші жаттығу. Бұл жерде біз өрнектің әрбір компонентін жай бөлшек түрінде жазамыз және де сосын амалдарды орындаймыз. Ол үшін біз 5 бүтін периодта 3-ті жай бөлшекке түрлендіріп алайық. Мысалы периодтағы 3-ті біз 5 қосылған 0 бүтін периодта 3 деп жаза аламыз. Қосылған 2 қосыл 0 бүтін периодта 6 деп осылай түрлендіріп жаза аламыз. Енді 0 бүтін периодта 3-ті мен жаңа ғана айттым. Алымына 3-ті жазып, бөліміне 9 жазсақ жеткілікті. Өйткені алымына өтірден кейінгі санды жазып, өтір мен жақшының арасындағы санды азайтатын едік. Бізде мұның жері ешқандай сан жоқ. Сол себепті таза периодты ондық бөлшекті жай бөлшекке түрлендірген кезде алымына жақшаның ішіндегі, яғни периодтағы санды жазып, бөліміне периодында қанша цифр тұр, сонша 9 жазсақ жеткілікті. Яғни 5 қосылған алымына 3-ті ғана жазамыз, өйткені жақшаның ішінде 3 бар. Бөліміне бір ғана цифр болған үшін бір ғана 9 жазамыз. 2 қосылған 0 бүтін периодты алдында тура осылай жазамыз. 6 бөлінген 9 деп, өйткені жақшаның ішінде бір ғана сан бар. Тең. Мұнда 5-ге 9-дан 3-ті қысқартып жазайық 3-тен 1 деп. 3-тен 1-ді қосатын болсақ, 5 бүтін 3-тен 1 болады. Қосылған 2-ге 6-дан 9-ды қосамыз. Мұны жерде қысқартатын болсақ, 3-тен 2 қалады. 2 бүтін 3-тен 2. Мұнда 5 бүтін 3-тен 1-ге 2 бүтін 3-тен 2-ні қосатын болсақ, онда 8 деген жауапты аламыз. Өйткені 5-ге 2-ні қоссақ бүтін бөліктерінің 7 шығады.
Ал 3-тен 1-ге 3-тен 2-ні қоссақ 1 шығады. 7-ге 1-ді қосып 8 деп 1-ден жазуға болады екен. Осымен Б тобына қарастырған есептеріміз аяқталды. Қалған есептерді осы мысалдарды негізге ала отырып шығарыңыздар.